Hey, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Алфавит дейтін достар. Бүгінгі видео қош келді. Бүгінгі видеода бізде GTA 5 ойыны және біз бүгін қандай нөмірлерге машина шығатынын көретін боламыз. Сіздер болса лайк басып, тіркеліп кет, комментария жазып кетіңіздер. Біз болса бастаймыз. Біз қазір әуелі өзімізге 100 деп жазып көреміз. Обычный. Бізге осындай бірдеңке шығады. Полицей көлігі. 200 деп жазып көрсек, өзімізге қазір өйстіп кете беріп дейтін бізге жылқы шықты. Біз қазақский болып кеттік қой, қазақский. Қараңыздар, біз өзімізге жүр. Бізге жылқы шықты. Е-мое, мына енді жылқы айта алмадым мен. Так, 300 деп жазып көрсек, өзімізге қазір біз дейтін ох, осындай бір күлгі машина шығады. Бірақ түрі дерзкий, әдемі екен, е. Так, 400 деп жазып көрсек, бізге не шығады екен деп, бізге осындай бір мотоцикл шықты алдымыздан. Түрі дерзкий екен, да 500 деп көрейік енді. 500 деп көрсек бізге, мынау не тақ? Ауди ма? Ана Ауди емес. Ауди екен, Ауди деп тұр. Ауди екен. Так, 600 деп жазып көрейік. Так, бізге 600-ге ит шықты. Давай, Рекс жүр деп қойып кетсең, е. Жүр, давай, құры жүр. Ух, шынымен артынан жүріп отыр. Кете жоғал, е. Кет бір құры. Құры жоғал. Атып тастаймын, құры. Тұрған жеріңнен атып тастаймын, маған бәп. Қоясың ба, қоймайсың ба? Так, бізге қазір. Давай, біз қазір 111 деп жазып көрейікші. 111 деп жазып көрсек, бізге ештеңе шықпайды мына жерден. Ше бір өзімізге 222. Бізге 222 дегенге де ештеңе шыққан жоқ ше. 333 деп жазып көрсек, бізге 333 деп жазып көрсек, жеңілді бізге. Мынау не тақ? Классик дейді ғой, классика машинасы ма, не бәле? Жазып тұр, давай. 444 деп жазып көреміз. Бізге мына екеуі бірдей ғой, мына екеуі, ё-ма. Жоқ, бірдей емес екен, сәл. Екеуінде айырмашылық бар екен, қарап. Қарасаңыздар, айырмашылық бар екеуінде. Сәл-сәл ғана, кішкентай ғана бар, бірақ. Аты екеуі бірдей ғой, кәдімгідей 525 несі тақ. 555 деп жазып көрейік. Бізге алдымызға осындай бірде ұшақ шығады. Ұшақ қой қайда? Жоқ, вертолет емес мынау. 666. Ё-моё, 666 енді прям айта алмайсың ғой десек. Ух ты, бізге 666-ға осындай айдап көрейікші, әшейін әшейін шығармай, вообще айдап көрейікші, біреуін болсын. Біреуін болсын, айдап көрейікші. Еш соғыспа. Негізі дерзкий екен, дерзкий. Уже мынау енді айта алмайсың оны. 666, бірақ бір жаманы бұның нөмірі 666 екен. Базар жоқ, мына жердің барлығын көлік зауыты қылып кеттік қой, ё-моё. Көлік сататын жерді 666, енді 777 деп көреміз. Звондаймыз, бізге алдымызға тағы да осындай бір мотоцикл шығады, білдім ғой. Не машиналардың көбісіне қарағанда мотоцикл шыға берді ғой мына жерде. Барлығы бірдей ғой, бірақ мына жерде. Хоп, нормально, сені көрдік. Жаман қалың 888. 888. Бүгінгі видео осындай болайын деп тұр ғой, бізде дейтін бізге осындай сырт түсті. Неғып мотоцикл шығарды, ше машина деген нәрсе шықпай жатыр ғой бізде. 999 деп көреміз. Ой, бізге обычный 1000 деп жазып көрейік. Бізге Toyota. Жоқ, Toyota емес. Фортинер деп тұр ғой, Фортинер. Астында Fortuner деп тұр ғой жерінде. Бірақ түрі Тойотаға ұқсайды. Давай 2000 деп жазып көрейікші. 2000 деп жазып көрсек бізге Porsche шығарды, Porsche. Porsche дейтін шығады бізге. Бізге әдеттегідей Porsche-дай 3000 деп жазып көретін боламыз. Сіздер тез-тез лайктарыңызды аямай басып кет, тіркеліп кетіңіз. Бізге дейтін осындай 3000 десек, түрі зор мотоцикл шықты, бірақ бізге неғып чё-то машиналар аз шығып жатыр. 5000 деп жазып көрейікші. Бізге тағы да осы шығады. 6000 деп жазып көрейікші. Машина деген нәрсе шықсыншы десек, бірақ бізге осыны. Ох, мынаның түрі. Ох, мынаның түрі қандай қандай. Ё-май. Ё-май. Ох, мынаның дөңгелегін көрдіңіздер, бірақ бізге машина керек болып тұр. Маңызды нәрсе. В общем, 7000 деп жазып көретін боламыз. Ё-май. Ой. Мә, 111 деп, 1111 деп жазып көрейікші, не шығады? Не шығады екен? Десек бізге велик шықты ғой, ё-моё. Бақ, түрі жаман екен вообще. Спортивный велик шықса болады ғой, шықса да. Не мынау енді осындай велик айдап жүремін ба? Дәу алып. Ё-моё, мына великті. Ё-моё, давай енді қазір біз өзімізге 2222 деп жазып көрсек бізге. Жоқ, мынау мотоцикл емес мынау. ATV ме? Ух, мотоцикл деп ойлап жатсам, мотоцикл емес мынау. 4 дөңгелекті машинаға ұқсайтын, бірақ машина емес шықты. Айдап көрейік не болса да. Ой, ба, мынаң зор ғой деп айдағанға зор екен, бірақ негізі ше айтайын дейтін. 3333, 3333 деп жазып көрсек бізге Lamborghini шықты. Lamborghini, ё-май, мынаң енді айта алмайсың ғой мына Lamborghini'ді. Айтпашы, 700 деп жазып көрейінші мен өз. Жоқ. 700. Ё-моё. Lamborghini 2 В деп тұр ана жерінде. Так, сіздерге так, мынаны басамыз да. Жоқ болып кетті бізде. Қазір жоқ болып кетті да. Как басып жазып көрсетіп сіздерге ше. Так, болды қой. X. Так, бізге қазір ештеңе шыққан жоқ, бірақ бізге Lamborghini 2 В деп тұр ғой астында. Өзінің мынау жерінде домалақтың. Біз 4444 деп жазып көрсек. Ох, мынау дейтін енді. Мынауың да зор енді. Нормально. Құлап кетесің, Франклин ма? Франклин деп. 5555, 5555, мынаның бәрін достар не қылып кеттік біз дейтін. Енді призрачный гонщик қой дейтін кәдімгідей. Призрачный гонщиктің несі емес па мына, ё-моё. Призрачный гонщиктің несін айдап жүрмін, несін болғанда нетіп қойдым мен деп. Так, ох, ох, болса көрінбейді екен да мынау оттан. Осылай призрачный гонщик болып кетейін ба деймін. Сонда кино бар еді ғой дейтін. Так, Марвел шығарған деп. 6666 деп жазып көрсек бізге жаңағыдегі ғой мынау. Жаңағыдегі машина ғой мынау? Жоқ. Ух! Жаңағыдегі машина емес мынау. Вообще оған ұқсамайды да ғой. Ё-моё. Мына машина. Ровно 10 минут өтіп кетіпті. Ішкі салонның өзі нормально. Поршенің түсінде екен. Жаңа Поршенда шыққан кезде 2000 деп шықты. Бұл қанша еді бұл? 6666 ма еді? 1666. Бізге осы еді ғой. Ұшып кете берді мынау бірақ. 7777. Обычный. Қарапайым. Әдеттегідей. Дука 200 дейді ғой бұның аты. Біз қанша келдік? 8888. Бізге не шықты? Айтпай ақ қойсақ да қояды. Так, 9999. 9999 десек бізге чертский бірдеңке шығады. 900 деп жазып көрейікші, 900 дай, 900 деп жазып көрсек бізге осындай шығады. Мейлі енді 8000 деп жазып көрейік. 8000 деп жазып көрейік. Мен уже қатып жатыр ана жердің барлығы. Мына вертолет па мынау? Астына жазып тұр. Hello деп тұр. Оқи алмай қалдым жаңа. Өшіп қалды. Hello деп тұрды. Басыңғысы не біле. Ана жердің барлығын көрдіңіздер ма? Не істеп тастағым? Ана жердің барлығын. Машина! Бәрін сату керек болып тұр ғой. Бізге енді айта алмайсың. 3000 деп жазып көрейік. Вообще әлі мына жерде нөмірлер толып тұр ғой енді. Бізге 3000 деп жазған, біз жазып көрдік көзді 3000 деп. Есімде жоқ ше мен. Уже менің есімде жоқ болып тұр. 5000 деп жазып көрші, по-моему, біз 5000 деп жазбадық ей. Біздікі неғып енді мынандай болып кетті, ё-моё. Біздікі енді осындай болып кетті. Онда осымен видеоны аяқтап жіберетін шығармын дейтін. Көп нөмірлерді жаздым ғой дейтін. Ана жердің бәрін енді айта алмаймын. Онда сіздермен бірге мен болған Алпамыс KZ. Ал сау болыңыздар.